Журда бас прокуратура қылмыстық іс жүргізу кодексінің жаңа нұсқасын мәжіліске ұсынғаны белгілі. Жобадағы басты өзгерістердің бірі тергеуге дейінгі тексеру бабын мүлдем алып тастау көзделуде. Бұл жемқорлықтың кең етек алуын тоқтатудың бірден бір жолы екеніне сендіреді бас прокуратура. Алайда заңның өзгеруінен келіп кетер пайда жоқ, дейді заңгер Сергей Уткин. Ничего не меняется. Мы с вами это... Заңды өзгертіп жатқанына 20 жылдың жүзі болды. Одан шыққан нәтиже қайсы? Сіз бен біз мұны жақсы білеміз. Бұл баптың кәсіпкерлікке тікелей қатысы бар. Қазіргі қолданыстағы заңда тергеуге дейін күдікке ілінген компаниялардың есепшоттары жабылып, тінту жүргізіледі. Осы жайтты басынан кешірген тігін фабрикасының басшысы болмашы себептерге бола кәсіпорынның жұмысын тұралатып тастау Қазақстанда дағдыға айналған дейді. Анық қанығын білмей жатып, ескертусіз есепшотыңды жауып тастайды. Өткенде есепшіміз жердің салығын уақытында төлеуді ұмытып кетіпті. Ертегінақ шотымыз жабылып, жұмысымызды бірнеше күн бойы жүргізе алмадық. Директор была за границей, уехала. Салдарынан фабриканың шикізатын тиеген көлік кеденнен өте алмай, тапсырыс дергезінде орындалмаған. Бұған қоса 12 000 теңге өсімақы төлеуге мәжбүр болыпты. Кәсіпкер Ақшанбаева айыппұл төлеуден ешкімнің қашпайтынын, бірақ есепшотты жауып тастау ақылға қонымсыз екенін айтады. Бұл уәжбен осы сияқты 100-ден астам компанияның басын біріктіретін ассоциацияның президенті де келіседі. Арестовываются счета. Мы считаем, что это практика вообще. Салық төлеуге қатысты олқылық біздің де басымыздан өткен. Қаражат дұрыс аударылмай, небәрі 6 теңгеге шотымызды жауып тастағандары бар. Мұның соңы неге апарары айтпаса да түсінікті. Функционировать, зарабатывать деньги. Кәсіпорның қарызы болған күннің өзінде мекеменің жұмысы тоқтатылмау керек, дейді одақ жетекшісі. Худова бұл олқылыққа тосқауыл қойылу керектігін алға тартады. Алайда қылмыстық іс жүргізу кодексінің жаңа жобасы кәсіпкерлікке пайда келуі екіталай, дейді. Себебі бұл бапты алып тастағаннан жемқорлық жойылады дегенге сенбейді. Ал бас прокуратура ұсынған кодекс жобасы қабылданатын болса, 40-тан аса заң мен бірнеше конституциялық құжаттарға да өзгерістер енгізілетін болады.